Бүгінгі жиында шағын мектептерді дамыту, ол жерлерге білікті мұғалімдерді тарту туралы президенттің тапсырма беруі қуантты. Білікті ұстаздан тәлім алу талай баланың арманы. Рас айтасыз, олардың білім деңгейін қазір қаладағылармен салыстыруға аса келмейді. Дұрыс түсініңіздер, бұл ауылдағы ағайынды кемсіту емес. Әрбірімізді алаңдатуы тиіс шындық осы. Мамандар ауыл мен қала арасындағы сапа алшақтығы 1,5 жыл тіпті, одан да көп уақытты құрайтынын айтып дабыл қақты осы отырыста. Мәселені бұлай қалдыру жарға жығады. Ендеше не істемек керек? Ол жайлы әріптесім Ердәулет Ыбырайұлы айтып беруге әзір. Ердәулет, кеш жарық, жалпы түйткілдің түйінін қалай шешсек? Кеш жарық, рахмет әріптестер. Әдетте табиғи май мен құрт жеп, айран мен сүт ішуді аңсағанда ауылды еске алатын әдетіміз бар. Бүгін жеп ішу емес, ондағы білім беру жайын президенттің өзі бастап мемлекеттік деңгейде көтергені ауылдағы ағайынды бір марқа айтып тастады. Енді мәселеңмен танысып, оны былай-былай реттейік деп, шешу жолын, уақытын, бағытын көрсеткені кімді де болса қуантады. Көбіміз қаланың жайлы өміріне бойымызды үйретіп аламыз да, ауыл алтын бесік дейміз. Бірақ әңгіме туған өлкеде еңбек етуге келгенде кежегеміз кері тартып қалады. Неге? Жауабын бәріміз білеміз. Жастарды ынталандыру керек. Ол үшін олардың жалақысын өсіріп, қазіргі таңда міне стипендиялар көтерілмекші. Енді жергілікті билік сол мұғалім болып барған жастарға жағдай жасап, баспанамен қамтамасыз етіп, сонда жағдайлар жасаса, мен ойлайым, ауыл мектептерінде білім сапасы едәуір көтеріледі. Ал әзірге елді мекендерде көбіне көп зейнет жасына шыққан мамандар еңбек етіп жүр. Оның өзінде мұғалім жетіспейді. Содан универсал мамандар пайда бола бастады. Қалжың аралас әңгіме, бірақ астарында ауыр шындық жатыр. Тырнақ ішінде айтсақ, мектеп директоры кім? Бәкең әдебиеттен кім оқытады? Бәкең тарихтан кім береді? Тағы да бәкең шет тілінде де кейде сабақ беріп жүрген сол бәкең ғой. Осыдан кейін сапа туралы жақ ашып айтудың өзі қиын. Міне, мемлекет басшысының қала мен ауыл арасындағы білім сапасының арасы жер мен көктей болып барады деп қынжылып отырғаны осы. Білім берудегі қала мен ауылдың арасындағы айырмашылықты жою, бұл біздің еліміздегі халықтың, жастардың басым көпшілігінің әлеуметтік лифтілерге және сәйкес келуіне қарама қайшы келеді. Екінші, біздің елімізде нау цифрлық білімдің кеңейту. Өйткені біздің азаматтардың басым көпшілігі бүгінгі таңда осы цифрлық технологияны меңгеруде әлі кенже қалып жатыр. Оның бірнеше себебі бар. Карантинге байланысты қашықтан оқуға мәжбүр болдық. Бірақ бұл бастама әсіресе ауылдық жердегі ғаламтор жұмысының нашарлығын көрсетті. Одан қалды, оқушылар мен мұғалімдердің бәрінде компьютер мен планшет сияқты аса қажет құралдар болмады. Кеңсеге осының салдарынан теле арналарды арқылы сабақ беру тәжірибесін іске қостық. Осыны үнемі практикаға енгізсек деген сарапшылардың ұсынысы айтылды. Бұл ауылдағы жастардың сапалы білім алуына тікелей әсер етеді дейді сарапшылар. Енді қарап отыратын болсақ, біз сол 30 жылда бір жай бір ат жаптыру, той жасау, ата-бабамызға тас орнатудан араспай келдік. Қанша қантал азаматтар болсақ та, ұлттық деңгейде жұмыс істеу ол қолға алынған жоқ болатын. Міне, соған президент жол ашқалы отыр. Осыған да сүйеніп, осы мәселені, мектептердің мәселесін, құрылыс мәселесін шешіп алуға болады. Интернетте оқып жүр талай қазақ баласы. Бұл жерде кеңесте бұл мәселеде көтерілді. Атап айтатын болсақ, алдағы 2025 жылға дейін 100-ден астам ауылдық жерлерде интернет салынады. Оның сиымдылығы 11 мың оқушыға арналған. Сондай-ақ ауылдық жерде спортты дамыту мақсатында 700 спорт зал бой көтеретін болды. Қорыта айтқанда, алдағы 5-10 жылда білім саласында төңкеріс жасамасақ, көштен кеш қаламыз. Бұл істі іске атқаруда білім министрлігі ғана емес, басқа да мемлекеттік органдар, жалпы қоғам атсалысу керек. Сонда асар алар асуымыз көп болады.